Облыс орталығында президенттің тапсырмасы аясында креатив орталығы ашылды. Салтанатты шараға Қазақстан Республикасы мәдениет және ақпарат вице-министрі Евгений Кочетов, өңір басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов қатысты. 1956 жылы салынған ғимарат алғашында энергия саласы мамандарының мәдениет сарайы болған. Кейін мұнда қазақ театрының ұжымы жұмыс істеген болатын. Бүгінде нысанға күрделі жөндеу жасалып, қайтадан өңкірді. Енді мұнда жастар шығармашылықпен айналысып, тың идеяларын жүзеге асырады. Креатив орталығы солтүстік Қазақстан облысы әкімдігімен бас серіктес Самұрық қазына траст әлеуметтік жобаларды дамыту қорының қаржылай қолдауымен жүзеге асырылды. Пригласили специально акимов, чтобы... Біз бүгінгі ашылу салтанатына аудан әкімдерінде де шақырдық. Себебі мұндай шығармашылық орталықтары тек облыс орталығында ғана емес, аудандарда да болу тиіс. Мұнда біздің жастар өздерінің тың идеяларын жүзеге асыра алады. Ол үшін барлық қолайлы жағдай жасалған. У нас уже по республике 9 хабов открыто. Жалпы республика бойынша 9 креативті хаб жұмыс істейді. Осыдан бір ай бұрын ғана Алматы облысында кино саласына мамандырылған креативті индустриялар паркі ашылды. Менің ойымша бұл нысан дер кезінде ашылды. Себебі қазіргі таңда елімізде креативті индустрияның инфрақұрылымы қарқынды түрде дамып, қалыптасып жатыр. Креативті индустрия әлеуметтік саладағы басым бағыттардың бірі. IT және заманауи дизайн сияқты өзекті мәселелерде талантты жастарды қолдау маңызды. Кроме онлайн-коммуникациялардан басқа біз офлайн іс-шараларды өткізе аламыз. Олардың ішіне IT, дизайннан бастап, бағдарламалау тақырыбына дейін шеберлік сыныптары, конференциялар, форумдар өткіземіз. Біз барлығын бірлесе жұмыс істеуге шақырамыз. Шығармашылық орталықта түрлі бағыттар бойынша 10-нан астам бос уақыт аланы жұмыс істейді. Әсіресе IT технологияларын дамытуға ерекше назар аударылмақ. Жалпы ауданы 2000 шаршы метр болатын креатив орталығы 9 аймақтан тұрады. Әрқайсының өз атауы мен мақсаты бар. Молодежь будет иметь доступ. Енді жастар бұған дейін тек елордалық университеттерде ғана қолжетімді болған көптеген кітаптарға, мақалалар мен оқу құралдарына қол жеткізе алады. Бұл да оқимын деген қыз-жігіттерге үлкен мүмкіндік. Заманауи соңғы техникамен жабдықталған жайлы және кең бөлмеде киім дизайны, 3D модельдеу, SMM, коворкинг және басқа да мүмкіндіктер қарастырылған. Мұнда ерекше балалардың мүдделері ескерілген. Оборудован полностью хореографический класс. Хореографиялық сынып керекті құрал жабдықтардың барлығымен жабдықталған. Дамуға тырысатын шығармашы жастар үшін жақсы жағдай жасалды. Әрине қуаныштымын. Өңір басшысы әр шығармашылық алаңда компания өкілдеріне алғыс хаттар табыс етті. Жалпы орталықта 35 жасқа дейінгі жастар жұмыс істей алады. Асылия Абдулла, Наталья Айтова, Қуанар Абдрахманов, жаңалықтар қызметі.